Ассалаумағалейкум қазақ елі. Мен Қазақстанның азаматымын. Мына жерде Батыс Қазақстанда әкім мырзалар 100 мың гектар жер жалға береміз деп жатыр екен. Және де мына кісі киік етін өңдеу зауытын құрмақшы екен. Біз бұған түбегейлі қарсымыз. Құрметті Тоқаев президент мырза, сіз Қазақстанның жері сатылмайды, ешкімге жалғада берілмейді дегенсіз. Бұл әкімдер қайдан шығарып жатыр бұл заңды? Біз бұған түбегейлі қарсымыз. Және де қарсылығымды білдіремін. Қазақстанның бір қасық 100 мың гектар жер емес, бір қасық топырағы да сатылуына қарсымыз біз. Әкім мырза, сатқыш болсаңыз өз огородыңыздан сата беріңіз. Пожалуйста, біз араласпаймыз. Қазақтың жерін, қазақтың топырағын ешкім жеке меншікті қылып пайдаланып сата алмайды. Осыны ойлаңыз. Біз әсте қарсымыз бұған. Барлығымыз қарсымыз. Барлық қазақ қарсы деп ойлаймын. Жер сатылмасын.